Күн райының жылынуына байланысты төтеншеліктер мен Шымкент қаласы әкімдігі біріге сел жүру қаупінің алдын алу шараларын қолға алды. Су тасқыны жүруі мүмкін аймақтарға өзендер мен көлдердің айналасында орналасқан тұрғын алаптар кіреді. Сондықтан осы аумақтарда жұмыстар әсіресе қауырт, дейді құтқарушылар. Су тасқынына байланысты қала аумағында күнделікті төтенше жағдай департаментімен күнделікті мониторинг жүргізілуде. Касселден қорғау мекемесі бар. Қазгидромет мекемесінен күнделікті жаңағы таудағы қар қорының данесі қорының көлемі бойынша ақпарат күнделікті алмасуда. Енді бізде төтенше департаменті де төтенше жағдайды жоюға күштер мен құралдар дайындыққа келтірілген. Су тасыған жағдайда, су тасқын болған жағдайда 100 адамнан астық мобильдік топ құралған. 30 адам, 30 дана мотопомпа дайындыққа келтірілген. Сонымен бірге 580 дана қап құм толтырған қап дайындыққа келтірген дамбы салуға. Сонымен бірге бұл су тасқын жағдай қала әкімінің ерекше бақылауында. Қала әкімі өзінің төрағалығымен екі мәрте төтенше жағдай жою комиссиясы өткізілді, алдын алу және жою комиссиясы. Шо жылде тиісті тапсырмалар берілген. Күнделікті департамент күштері мен құралдары күшейтілген түрде жұмыс атқаруда. Жасанды көлдердің су деңгейін бақылаумен қазсушар мекемесінің қызметкерлері де жыл 12 ай айналысады. Қала аумағындағы Бадам, Тоғыз, Текесу, Ақжар тұрғын алаптарында жалпы 4 су қоймасы бар. Олардағы су толу деңгейі ауа райының негізгі қозғаушы факторлары қар мен жаңбырға байланысты өзгеріп отырады. Мәселен, Тоғыз су қоймасындағы толымдылық әншейінгі уақытта жартылай болса, көктемнің күнінде 80%-ға дейін жетеді, дейді мамандар. Қазсушарлықтар ондай кезде артық суды өзендерге жіберіп отырады. Ол үшін арнайы су айдағыш каналдары бар. Су деңгейі арнадан аса қалса, локалды құлақтандыру жүйесі орнатылған. Судан қауіп келіп қалған хабарлайтын құрылғылар қаладағы адам көп шоғырланатын 143 жерге орнатылған. Қазіргі таңда 9 су қоймасының техникалық жағдайы қалыпты. Су басу қауіпі жоқ. Су қойма тәулік бойы бақылауда. Қазіргі уақытта су қойманың деңгейі 737 метр куб. Егер судың деңгейі жаңағы жоғарыдан 9 өзенінен су көптеп келген жағдайда бізде сбросной канал бар, Бадам өзеніне тасталынатын. Былтыр қалалықтардың біраз бөлігін табиғаттың тосын сыйы әбіржітіп еді. Жауынның салдарынан сел тасқыны болып, Елтай тұрғын алабы зардап шеккен. Салдарын жойып, ендігі болдырмау мақсатында қалалық бюджеттен қаржы қаралып, каналдар мен арғатыздар аршылып, су өтетін арналар қалыпқа келтірілді. Лай көшкінің алдын алуға сайсалалар таспен нығайтылды. Сәтін салса, былтырғыдай қауіп болмайды, дейді төтеншіліктер. Ботагөз Әбделел, Антон Семенов, Саят Асанханов, Нар Ньюс.